Түркиялық инвесторлар Қазақстан экономикасына ірі көлемде қаржы құюға дайын. Стамбул қаласында сыртқы істер министрінің орынбасары Назира Нұрбаевамен кездескен 35 ірі түрік компаниясының басшылары осылай деді. Себебі Қазақстанға қаржы құюға келетін компанияларға жасалып отырған қолдау ерекше. Мемлекеттік қызметтерді алуда және құжаттарды дайындауда жеңілдіктер көп. Сондықтан да соңғы 20 жылда түркиялық инвесторлар түрлі сала бойынша елімізге 5,1 миллиард доллар қаржы салған. Әсіресе кейінгі 5-6 жылда бауырлас түрік елінен келетін инвестиция көлемі күрт артқан. Бүгінде елімізде Түркиямен бірлескен 5000-нан аса компания жұмыс істейді. Алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмысты арттырып, Анадолы елінен келетін инвестицияны еселеу жоспарланып отыр. Қазір жалпы инвесторларға қолдау ретінде жасыл дәліз механизмі енгізілуде. Оған сай Қазақстанда экономиканың басым секторындағы инвесторларға жеңілдіктер қарастырылуда. Мысалы, құрылыс рұқсаттарын алу тездетіледі, және де жалпы мемлекеттік қызметтерді жылдам және оңай алуға болады. Қазақстанда 15 жылдан бер жұмыс істеп келеміз. 50-ден аса дүкенімізде 2000 адамға жұмыс беріп отырмыз. Қазір Алматы маңында үлкен логистикалық орталық салып жатырмыз. Алдағы уақытта басқа да салаларға инвестиция құюды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі жиында сол мәселелерді жан-жақты талқылап, тиімді шешімдер қабылдадық.